27 қыркүйек дүниежүзілік туризм күні. Осыған орай дәстүрлі түрде қыркүйек айында эстафеталық жарыстар ұйымдастырылып өтеді. Іс-шараға 40-тан аса мектеп ұсыныс білдірген қатысушылар жеребе тастау арқылы іріктеліп, бірінші күні 300-ден аса оқушы қамтылып отыр. Бұл жарыстың бірінші мақсаты, яғни дәстүрлі түрдегі дүниежүзілік туризм күнін атап өтеу, екіншісі мынау бұқаралық спортқа жалпы насихаттау, балалардың арасындағы спортқа, туризмге деген қызығушылықты арттыру, және балалардың дене қимылына, туристік ептілікке, мынау барлық түрлеріне жаңағы балалардың білуін, меңгеруін және шеберліктерін арттыру. Эстафеталық жарыс 4 этапта өтеді. Әр этапта 4 оқушы жарысқа түсетін болады. Бір оқушыға 8 минут уақыт беріледі. Сол уақытта олар бұрылым, яғни 5-6 мәрте шималған жіптерден шатастырмай, шатаспай өтуі керек. Екіншісі тастарды қою арқылы өтеді. Үшіншісі траверс арқаны болса, төртіншісі салбыраған жіптен өту тапсырмасы қойылған. Сайыс қатысушысы Гүлназ бұрылымды 2 минутта өтіп шықса, Екатерина тастардан өтіп шеберлік танытты. Оны ережесі бойынша біз на карабинді оған қыстырып, айналып өтіміз керек. Және де әр қатарларынан салып, айналып өтіміз керек. Кедергілерден қыстырмай өтіміз керек. Бұл карабинді жіпке бір байлағаннан кейін алға болмайды. Именно чего делать? Мұнда бір кірпіште тұрып, артыңда қалған екіншісін қолымен алып, алды жағыңа қою керек. Қолың жерге тимеу керек және өзіңде құлап қалмауың тиіс. Сосын мәре сызығының сыртына кірпішті 2 мәрте асыру керек, сонда ғана ұпай есептеледі. 2 күнге жалғасқан жарыс барлық аудандарда 2 кезеңде өтетін болады. Біріншісі туристік спорт түрінен 4 кезеңде өтеді. Екіншісі үй тапсырмасы. Мұнда оқушылар өлкетану бойынша сұрақтарға жауап беріп, төс белгі түрлерінен жарысады. 2 күндік жарыстың қорытындысы бойынша ең үздік команда, ең үздік жарысқа қатысушы оқушылар анықталып, 42-тің 24-і мен 30-ы аралығында Біркөлік туристік лагерінде облыстық деңгейде өтетін жарысқа жолдама алады. Перизат Омарова, Антон Семенов, Бердібек Кенжебаев, Нар Ньюс.